Петропавлдықтар ықшамдалған үкіметке үлкен үміті артып отыр. Қала тұрғындардың айтуынша, бұл елдің әлеуметтік-экономикалық дамуына тың серпін бермек. Қарапайым халық сонымен қатар мемлекет басшысының бей-берекет базарларды жабу ұсынысында бір ауыздан қолдап отыр. Жабайы сауда орындары шаһардың көркін бұзып, санитарлық талаптардың сақтала бермейтіні тағы бар. Ал жабық сауда нүктелері аталған кемшіліктерді түзеп қана қоймай, көлеңкелі бизнестің де жолын кеспек. Жағдай жасағаны дұрыс. Әйтпесе қысты күні көрерсің, қандай суықта, жаңбырда, аязда сатып тұрады. Тұтынушыға да өздеріне де жақсы, өте жақсы болады. Жағдай жасағаннан кейін енді сауда да күшті жүреді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев кеше көптеген министрліктерді қосып, жаңа бетбұрысқа бағыт алды. Бұл өте дұрыс. Енді әрмен қарай жақсы жұмыс атқарылады деп есептеймін.